Арма қадірменді көрермен, атамекен бизнес арнасында эксклюзивті сұхбат бағдарламасы, оны жүргізетін мен Кәусар Аяпберген. Біз бүгін Гонконг арнайы әкімшілік ауданына қарасты Invest Hong Kong агенттігінің бас директоры Стивен Филипс мырзамен сұхбаттасатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Стивен Филипс, Қытайдың Гонконг арнайы әкімшілік ауданындағы Invest Hong Kong агенттігінің бас директоры. Еңбек жолын банкир ретінде Ұлыбританияда бастап, Африкада жалғастырды. 1989-2004 жылдары Гонконгта банкир болды. Сол қаладағы технологиялық бизнес зертхананың негізін қалаушылардың бірі. Британия Қытай бизнес кеңесінің құрамында екел арасында әріптестік орнатумен айналысты. Кейін өзінің Invest HK атты инвестициялық компаниясын ашты. Филипс мырза, алдымен бізге уақыт бөлгеніңізге рахмет. Сіздің Астанаға осы сапарыңыз тегін емес шығар. Қандай мақсатпен келдіңіз? Мақсатым ең алдымен қазір Гонконгта болып жатқан орасан өзгерістер, ондағы әлемнің сан елінен келіп қалыптасқан, жұмыс істеп жатқан ірі компаниялар жайлы жеткізу. Ал Қазақстанның Гонконгпен арақатынасы қандай деңгейде? The scale of the trade and investment relationship between Kazakhstan and Hong Kong. Екі елдің сауда-саттығы инвестиция көлемі салыстырмалы түрде айтсақ тым аз, бірақ әлеуеті жоғары. Өйткені бір жол бір белдеу бағдарламасының арқасында орасан жұмыстар жасалып жатыр. Солардың бірі Greater Bay Area деп аталады. Оның мәні Гонконг пен Макаоны біріктіріп өте үлкен технологиялық кластер құру. Жаңа аймақ 70 миллион адамды сыйғыза алады. Ал күллі әлемдегі бизнес пен компаниялар үшін бұл жаңа мүмкіндік болар сөзсіз. Оның ішінде қазақстандық кәсіпкерлерді де қызықтырады деп ойлаймын. Мұнымен қоса Гонконгтың инновация, финтек, смарт қала, денсаулық сақтау технологиялар бағытында да жаңа жобалары көп. Мұның бәрі қазақстандық бизнеске қызықты болады деп ойлаймын. Жалпы кәсіпті кеңейтіп, халықаралық нарыққа шығу туралы ойлағанда алдымен Гонконг еске түседі. To international markets that Hong Kong is top of their mind. Қазақстанмен арадағы қарым-қатынас деңгейі қазір төмен дедіңіз. Орталық Азия елдерімен салыстырсақ ше? Гонконг пен Орта Азия мемлекеттер арасындағы сауда қатынасын айтсақ бәрі шектеулі. Оған тарихи себептер, географиялық аумақ түрткі болған шығар. Қазақстан бұл ретте көршілерден ерекшеленіп тұр деп те айта алмаймын. Бірақ елдің бір орында тұрмай, әлеммен бірге дамып келе жатқаны, технологияға ашықтығы көп мүмкіндіктер береді. E-commerce, логистика, қызмет көрсету салалары бұл елде жаңа деңгейге көтерілген. Олай болса, сіз Қазақстанның экономикасын бизнеске жасап отырған жағдайын қалай бағалар едіңіз? Оң бағалаймын. Шын айтсам, Гонконгтегі бизнесмендердің көбі Қазақстандағы бизнес орта жайлы біледі және жақсы пікірде. Көпшілігі мұнда болған. Айтатындары, биліктің бизнеске ашықтығы, жеңіл диалог құрылатындығы. Бұл әрине кәсіпкерліктің өсуіне ықпал етеді. Біздің еліміздің Гонконг аймағын қызықтырып отырғанда сол себеп пе? Гонконг бір жол бір белдеу жобасына белсене қатысады. Ал Қазақстан Қытайды, Орталық Азияны Еуропамен байланыстыратын қақпас іспеттес және оның орны ерекше. Ал Гонконг әлемнің әрі қаржы орталықтарымен арада көпір салғысы келеді. Сіз өз сөзіңізде Гонконг әкімшілік аймағының билігі бизнеске араласпайды дедіңіз. Қазақстанда жағдай олай емес. Бұл екі арада бизнес орнатуға кері әсер етпей ме? Бұл айтарлықтай проблема деп санамаймын. Біз әріптестік орнатқан көптеген елде жағдай осындай, қатаңдау. Бірақ оның кәсіпке кері әсер еткенін байқамадым. Ал Гонконгте әрине бизнес еркін, мемлекетке тәуелді емес. Business and the government can be much stronger, but that doesn't stop companies doing business together. Қазақстанда сіздер үшін тартымды белгілі бір компаниялар бар ма? We have a policy as the Hong Kong government that we don't talk about. Бұл құпия ақпарат. Өздері жайлы деректер жариялағанын көптеген компаниялар қаламайды. Біз олардың құқығын сақтаймыз. Then that's their decision, but we don't do that on their behalf. Демек, әріптестік үшін таңдап алған компанияларыңыз бар ғой? Иә. Біздің агенттігіміздің міндеті Гонконг мемлекетімен бизнес үшін іс-шаралар ұйымдастыру, диалог алаңын құру, көзбе-көз кездесулер ұйымдастыру. Ал әкімшілік қызығушылық танытқан компаниялар ішінде Қазақстан өкілдері бар. Олай болса, қандай салаларда әріптес болуды көздейсіз? Қазақстанның негізгі байлығы пайдалы қазбалар, мұнай, газ, азық-түлік өндірісі. Оның бәрі дәстүрлікке айналды. Біз жаңа бағыттарға жол ашқымыз келеді. Мүмкін болса, барлық секторларда дамытқымыз келеді. Ал Астана халықаралық қаржы орталығы жайлы пікіріңіз қандай? Ол алдағы уақытта Гонконгтағы қаржы орталығымен теңесе ала ма? Соңғы ашылған орталықтар жеделдігімен ерекшеленеді, амбициялары да жоғары. Сондықтан әлбетте қойылған міндеттерді орындауы тиіс. Осы орталық аясында биржада бар. Әзірге онда бірер компанияның акциялары ғана сатылып жатыр. Келешекте оған Гонконгтың ірі корпорациялары қосылуы мүмкін бе? Егер аз компания таңдалса, олар жан-жақты зерттеп, үлкен дайындықпен таңдады деген сөз. Құнды қағаздарын сату үшін барлық факторлар ескеріледі. Негізінен бизнестің инвестициялық түсінігі, құндылығы, сосын сатылу мүмкіндігі бағаланады. Өйткені инвесторлар ең үздік биржаларды таңдайды. Филипс мырза, мәнді сұхбатыңызға көптен көп алғыс айтамын. Қадірменді көрермен, естеріңізге салайын, бүгінгі эксклюзив бағдарламасының қонағы Гонконг арнайы әкімшілік ауданына қарасты Invest Hong Kong агенттігінің бас директоры Стивен Филипс болатын. Мен Кәусар Аяпберген, сіздермен келесі бағдарламаға дейін қоштасамын.